Құрметті көрермен, біз сіздерге қайта оралдық. Енді студиямыздың төріне құрметті қонағымыз келіп жайғасты. Дінмұхамед Қонаев атындағы Евразия Заң Академиясының ректоры, заң ғылымдарының докторы Өмірәлі Жалайри мырза бізде қонақта. Қайырлы таң аға. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Рахмет. Көңіл-күй жақсы. Керемет. Аға, енді өзіңізді алда болатын республикалық референдум жайлы кеңірек әңгімелесу үшін арнайы шақыртқан болатынбыз. Енді келгеніңізге көп-көп рахмет, уақытыңызды бөліп. Ya biz sizde көргенімізге қуаншымыз. Енді әңгімемізге көшейік. Енді осы мемлекет басшысы осы жақын арада алғаш елімізде тарихымызда референдум жасайын деп жатыр. Бұл енді тарихи оқиға. Енді бұл біздің конституциямызға өзгерістер мен толықтыру енгізу мақсатында жасалып жатқан дүние. Енді бұл еліміздің тарихына, болашағына қалай әсер етеді? Қалай әсер етуі мүмкін? Қандай маңызы бар? Қандай маңызы бар? 95-ші жылдан бері алғаш рет жасалынып жатыр. Екінші мәрте, өткен 95-ші жылы біз конституцияны референдум арқылы қабылдадық. Референдум дегеніміз бүкіл халықтың дауыс беру. Бүкіл еліміздің 18 жасқа толған сол күні солар дауыс беруге құқы бар. Мысалы, 7-ші жылы, 17-ші жылдардағы конституцияға өзгерістер мен толықтыруларда мен жұмыс тобының мүшесі болдым. Тікелей қатысыңыз бар. Жаңағы президенттің өкілеттігін үкіметке, парламентке беру мәселесі көтерілді, бірақ олар ұсақ түйек болды. Ал қазіргі мынау беріп жатқан өкілеттік бар, сонан кейін басқа да өзгерістер ол өте ерекше, және тарихи деп айтуға болады. Біз конституцияның 1/3-ін өзгертейік деп отырмыз. Оның өзі үлкен жаңағы не бетбұрыс. Бұл жаңағы біздің жаңа Қазақстанды, сонан әділетті Қазақстанды құруға өте бір іргетасын құруға өте бір дұрыс шешім деп мен ойлаймын. Енді референдумда конституцияның 33 бабына 56 өзгеріс енгізу мәселесі шығатыны белгілі болды. Енді өзіңіз сіз жаңа нұсқаларды қарап көрдіңіз бе, және де оған қатысты қандай пікір айта аласыз? Енді жаңа нұсқаларды қарап көрдім. Олардың бәрі өте қомақты. Мен енді заңгер ретінде оның бәрін біз сараптап, қазір жұмыс тобын құрып академияда, біз қазір халыққа соны түсіндіріп жатырмыз айтқанда. Енді ең қомақтысы не деп айтуға болады? Біз баяғыда супер президенттік мемлекет болдық біз. Соны біз жай президенттік басқаруға көшіп отырмыз. Көп мәселені парламентке, үкіметке берейін деп отыр. Мысалы, парламенттің құзыреті үлкейін деп отыр. Парламенттің жасақтану мәселесі де өзгеріске ұшырайын деп отыр. Бұрын біз партиялық тізіммен жасақтайтынбыз, білесіздер ғой. Мәжілісті. Қазір енді екі мәселе, мажоритарлық қағидамен, сонан кейін пропорционалдық қағидамен. Мажоритарлық дегені 30% халық сайлайтын болды тікелей. Біз оған мысалы бұрын біз партияға дауыс беретінбіз. Қазір енді 30% сол халықтың дауысыменен, ал 70% сол партияның тізімменен жасақталатын болды. Бірақ партияларда қазір үлкен өзгерістерге ұшырайды. Өйткені бұрын 20 мың адамды жинап партия құрастыруға болатын. Қазір оны 5 мыңға түсіріп отыр. Ол да бізде көп партиялы халқымыз болады. Сол парламентте жаңағыдай пікірталас болып, заңдарымыз ерекше қабылданатын болатын. Енді мынау конституциялық реформа жалпы қандай нәтиже береді деген сауалнама әркімнің ойында бар. Ойында бар. Енді сіз осы оң нәтиже беретініне сенесіз бе? Және де халық бұл референдумнан не күтеді? Енді мен оған сенемін. Өйткені біздің бұл өзгерістерде барлығын бірінші айтқанда заңның үстемдігі. Барлығы заңның шеңберінде шешілетін мәселелер. Мысал айтқанда, көрдіңіз ба, жаңағы парламентті жасақтау, басқа да сонан кейін конституциялық кеңес болды бізде, білесіздер. Соның орнына конституциялық сот құрылайын деп отыр. Бұл дегеніңіз жаңағы халқымыздың конституциялық құқын қорғауға өте ерекше серпін береді деген ой бар. Бұрын конституциялық кеңеске жүгінетін субъектілердің несі өте аз болатын. Ол жаңағы президент, премьер-министр, палаталардың төрағалары, үкімет басшылары. Сондай. Ал қазір
оған жай халықта өзінің несін беретін болды. Мысалы, менің егер де конституциялық құқығым бұзылып жатса, мен конституциялық сотқа жүгінуге құқым бар. Ондай бұрын болмаған. Сонан кейін ерекше тағы мәртебе беріп жатқан бас прокуратураға, сонан кейін мына адам құқығын арнайтын омбудсменге. Олар да жаңағы халықтың мүддесіне, егер де азаматтардың конституциялық құқығы бұзылып жатса, солар арқылы да болады. Бас прокуратура арқылы, немесе жаңағы омбудсмен арқылы өзінің құқығын қорғауға мүмкіншілігі бар. Көрдіңіз ба? Бір қадам жақын болады. Бір қадам жақын болды деп санауға болады. Тамаша, енді ата заңымызға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар 6 мамырдан бастап барлық ақпарат құралдарында жарияланды. Енді халық осы шараға белсенді қатысып, дауыс беруге дайын ба, қалай ойлайсыз? Мен ойлаймын, дайын. Өйткені халық қазір сезініп қалды. Біз 30 жылда мысалы көп мәселені жоғалтып алдық деп айтуға болады. Былайша айтқанда, солай ма? Жаңағы бүкіл біздің халқымыздың жаңағы байлығы біздің президентіміз айтқанда 162 адамның қолында болған сияқты болды. Көрдіңіз бе? Вот соның бәрін қазір енді оларды шетке офшордық нелерге алып кетті ғой. Олардың бәрін қайтару мәселесі қазір жақсы көтеріліп жатыр. Бас прокуратура жаңағы әділет министрлігі солармен шұғылданып жатыр деп айтуға болады. Жаңағы қаржы мониторингі бар деген солар. Сол себептен халық қазір енді алдығы ұмтылуға сол байлықтар келіп халықтың мүддесіне жұмсалғанына соған мүдделі соған қазір бетбұрыс пайда болған сияқты. Оның үстіне жаңағы өздері де дауыс беріп өздерінің өкілдерін депутаттыққа сайлау жергілікті мәслихатта да солай болайын деп отыр. Тек қана мәжілісте емес. Сол себептен мен ойлаймын, бұл тарихи оқиға, бұл халқымызды ары қарай дамытуға, халқымыздың жаңағы біз егер де осындай 30 жылда жемқорлық деген мәселеге болмағанда, біз мысалы Сауд Арабиясындағы Эмираттан кем тұрмас едік. Өйткені бізде 18 миллион деген халық бір Стамбул, бір Москва мысалы, солай емес пе? Ал қанша біздің байлығымыз, қанша? Байлығымыз бар, уран, басқа да мұнайымыз бар. Соның бәрін халықтың мүддесіне егер де болатын болса, қазір мысалы жер мәселесін көтеріліп жатыр. Кейбіреулер білесің ғой. Білеміз. Жер мәселесін. Мысалы, жерді бұрын мемлекеттің иелігінде болатын. Ал қазір халықтың игілігінде болайын деп отыр. Халыққа сол түскен жердің мұнайдан сол арнаулы балаларға бола ма, туған балаларға вот солай болуы мүмкін келесі заң қабылданғанда. Мысалы, бала туды ма, соған жаңағы біздің байлығымыздан біраз пайызы сол баланың шотына мысалы аударылуы мүмкін. Вот сондай заң қабылданады деген мен сенімім бар. Мен де сенімдімін, барлығымыз да сенімдіміз. Бәріміз сенімдіміз. Ағай, сол себептен халқымыз мен ойлаймын 5-ші маусымда түгел барып қатысып осы конституцияны қабылдауға жаңағы белсене қатысса ма деген менің ойым бар. Иә, құрметті көрермен, мінекей осы біз айтып отырған референдумға міндетті түрде қатысыңыздар. Біздің жаңа Қазақстанның құрылуына сіздер де ат салысыңыздар. Енді аға, енді мынау осы референдумға қатысу үшін жалпы қандай азаматтар қатыса алады, қалай қатыса алады, соның кішкене бір ережесін айтып жіберсеңіз. Ережесі бізде қатысу жаңағы 18 жасқа толған азамат сол күні 5-ші маусымда 18-ге толған азамат. Кәмелеттік жасқа жеткен. Бірақ біздің өзіміздің азаматымыз, Қазақстанның азаматы ғана қатыса алады. Басқа шетелдің азаматы мысалы қандастарымыз алмаған несін. Қандастарымыз қатыса алмайды. Қатыса алмайды. Егер де олар біздің азамат болмаса. Сол себептен бюллетенге сұрақ қойдады. Мына өзгерістерге байланысты немесе жоқ деген болады. Соған иә дегенге өтірік қойсаңыз, ол сіз соған дауыс бердіңіз деп саналады. Егер де қарсы болсаңыз, онда екінші неге. Қарсы болсаңыз, кемей ақ қойыңыз. Иә, қарсы болса кемей ақ қой, дұрыс айтасың енді. Біздің бірақ халық, мен ойлаймын, қазір оянды халық. Оның үстіне бізде конституция жазылып тұр ғой. Бүкіл билік халықтың қолында болу керек ғой. Біз соған бұйырса келе жатырмыз. Иә. Енді өзіңізге келетін болсақ, сіз нақты қай өзгерісті қолдайсыз? Мен өзгерісті қолдағанда жаңағы мен енді заңгер ретінде
Yani biz burunda aitip jürgen zangirler, konstitucionalık kengestin oranına, konstitucionalık sot kurulganına men öte kuvarıştım. Bildiniz mi? Sonun geyin, kazır bizde, misal, kazır burun prezidentimiz akimderi saylağanda, misal, oblıstın, kalanın akim saylağanda, bırak adam sunatın. Kazır iki adamdan kem adam sunmaydı, misal. Onu maslahatlar şişedi jergilikte. Misal, osı kalaga, maslahatta bizde 39 Almatta kalan deputatın maslahatı var. Solar katısıp, jana prezidentin bergen, misal, jangız bir akim demes. Misal, ötken jolu bilestir, bırak akimde sundu, dosa ayıptı. Onu jana maslahatın biz kuana kabıldadık. Bırak kene kalıq eptep, karısı boğandığa karamadık. A bırak kazır, misal, soğan ısınıp jatsa, 2-3 adam da sunadı. Sonra geyi jana 39 adam dağıs berip, ağlarını şeşettik. Sonra geyi buna kazırlık jağdayda, jergilikte özün-özün basqaruğa köp köylü bölüm jatır. Oğan büjet bölüm jatır. Ol da jaqsı. Ötkeni, misal, jergilikte jerde, joğarğı Astanada oturgan adam, ili oblıstın ortalığında oturgan adam, kalay bir ne gerek ekeni? Kuduk gerek boğan, joldu jöndeu gerek ba, köpür salu gerek ba. Bu son jergilikte öz kalıp şeşedi. Sonun geyin, tağı da bir kuptaydım, kurultay, kurulayın deyip jatır misal. Burunğu Kazak'tın salı dəstüründe kurultaylar bolıp edir, bizdir o. Bu son kurultayda da köp mesele şeşilip, onu prezidentke sunup, arı sol iske asatında oylarımız var. Bir sözben aytqanda, bizdin alğan bağıtımız dürüs. Oğndı, jäne de sätti bolat degen senimdemiz. Aga, sizge köp-köp rahmet. Altın uaqtıñızdı bölüp kelgeniñiz üçin, mana keñesteriñiz üçin, jalpı öziñizdin uaqtıñız üçin sizge rahmet aytamız. Deniñiz sau bolsın, aman bolıñız, jarqın Kazakstan'da birge qurayıq. Rahmet. Köp-köp rahmet. Sizlerge de rahmet. Bükül osı Kazakstan halkın sol 5-ci mausumda belsendi qatısıp özlerinin jağın tağdırın özleri şeşsekin deyip oylayım. Dürüst aytasız. Rahmet sizge. Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.